Қасиетті айдағы қайырымдылық. Халық банкінің аймақтағы филиалы Жамбыл облыстық әлеуметтік оңалту орталығына инватакси сыйға тартты. 1 қазан халықаралық қарттар күніне арнайы көліктің сертификатын берген қаржы ұйымы бүгін көліктің кілтін ұжымға салтанатты түрде табыс етті. Ізгі амал 100 игілікті акциясы шеңберінде орындалып отыр. Жамбыл облыстық әлеуметтік оңалту орталығында қазіргі таңда 130 адам қызмет алады. Олардың жартысына жуығы арбаға таңылғандар. Өздігінен жүріп тұра алмайтын азаматтарды орталыққа тасу мұндағы тозығы жеткен екі көлікке кәдімгідей күш болатын. Тарас қаласында тұрған қызмет алушыларды біз үйіне тасымалдаймыз және әртүрлі мерекелік іс-шараларға, театрларға, саябақтарға көрсетіп, осы нелермен, газелдермен тасымалдаймыз. Өкінішке орай, жылдан жылға мүмкіндігі шектеулі жандардың саны көбейіп келе жатыр. Сондықтан біздің өңірде мына инватакси деген көлік аз. Мекемеге бәрінен бұрын инватакси ауадай қажет болатын. Осыны ескерген қаржы ұйымы өткен жылдың соңында облыс әкімінің тапсырмасымен қарттар күнінде өз тарапынан мүгедектерге арналған көлік құралын әперуге сөз берген еді. Айтылған уәдені орындаудың сәті бүгін түсіп отыр. Бұл такси негізі беріп жатқан өте жақсы. Ары бері қалаға шығып, керекті жерге жеткенге өте ыңғайлы және сапасы да өте жақсы. Соған көптен көп рахмет. Бұл бізге өте қажет болды және алдағы уақыттарда үлкен мүмкіншілік, бізге үлкен қолдау, ұзағынан қолданамыз деген үміттемін. Орталық ұжымымен қызмет алушылар қасиетті Рамазан айында мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсетіп, демеушілік жасаған қаржы ұйымына алғысын білдірді. Енді олардың қажетті жерге барып тұруына еш кедергі болмайды. Айгүл Тілеуханқызы, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.